маңғыстау өңірінде 21 тарихи қорым қайта жаңғыртудан өткізуді қажет етеді бұл жөнінде облыстық тарихи мәдени қорқ мамандары хабардар етіп отыр сарапшылардың айтуынша ескерткіштердің көбі апатты жағдайда тұрған көрінеді бұл мәселенің көтерілгеніне бірер жылдың жүзі болды бірен саран мекеме қызметкерлерінің арағыды өткізген тазарту сенбіліктері жеткіліксіз жәдігерлердің қасбетін әрлеп қоршаулар орнатуға қомақты қаржы құю керек аймақтағы аудан әкімдіктеріне меценат азыматтардың көмегімен тарихи нысандарды қалпына келтіруді ұйымдастыру тапсырылды жалпы маңғыста өлкесінде мемлекет қарауындағы 590 ескерткіш бар